Инстаграм желісі арқылы елге танымал болған жас видеоблогерлер Аминка Витаминка ата-анасымен Мәскеу қаласына қоныс аударуда. Аминаның анасының айтуынша, олар көрші елге уақытша көшуде, және де жобаларға қатысатын болады. Ал нақты қандай жоба екенін әзірше құпия ұстауда. Сондай-ақ Амина Мәскеудегі мектептердің бірінде білім алмақ. Айта кетейік, Амина және оның қарындасы Адия мен Аружан Инстаграм желісіне шағын роликтерді түсіру арқылы танымал болды. Ал 2015 жылы олардың алғашқы вайндары шығып, халық оны жылы қабылдады. Бүгін күні Аминка Витаминканың YouTube каналында 2 миллионға жуық адам жазылса, Инстаграмда 1 миллион оқырмандары бар.